Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimne ma yenfa'una ve enfa'ana bima allamtena ve zidna ilmen ve tuqan ve amelen ve ihlasan ya Rabbel alemin. Min ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kıymetli babalar. Biz El-Fiqhul Müyasser degen Hanefi mezhebi boyunca Cengil Fiqh adlı kitapta okullara cevastıramız. Onun avtoru El-Nedavi. Yani Şafiqur Rahman el-Nedavi degen kişi. Biz tecvidin bölümleri ara onun hükümleri şeyle takipte gelip oturamız. Sol cedenin arkaya cevastırayım. قال الله تعالى استعيذ بالله وثيابك فطهر الله تعالى قسيت قرآن الكريم مدثر سورة 4 آياتında kiyimingni tozala deb aytdi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Allah'ın elçisi Allah'ın oğan selam ve salavatı olsun bulay deb aytadı. لا يقبل الله صلاة من غير طهور. Yani Allah Teala tazalıksız namazda kabul etmekti. Yani tazalık gerek. Ravahın Bukhari ve Müslim. Müslim ve Bukhari'nin rivayetinde kelge. Çalpı necis dediğimiz ne? Sol cahini tutalık. Necasatu hiyya kavnul bedeni ve thawbi vel mekani bi halin yetekazzaruha şer'u ve ye'muru bi tatahhuri minha anha. Necis dediğin ol çalpı denedi kiyimde bir yerde bolatın nersi. Bir yerde bolatın nersi. Kanday? Kanday jağdayda bolatın nersi. Yetaqazzaruha şer'u. Allah Taala jalpı şariat onu las deb esepteген. Las bolgan kide. Şariat las kılıp esepteген nersenin boluu. Kiyimde, denede bir yerde. Jäne de şariat sol nerseden, sol bir zattan tazalanuudu buyuratın. Buyuratın nerse. Osı necis bolup esepteген. Sümme necasatu tanqasimu ila qismayn. Keyin necis eki bölükten turat. Birincisi necasatun hukmiyye. Hüküm, yani hüküm turgusunda necis. Sırttay las emes. Sırttay karaytın bolsak ol las emes. Bırak hüküm turgusundan Allah Taala bizge onu ne qilip koygan? Necis deb esepteп koygan. Екінші түрі бар, ол нәжасатын хақиқия, ол шынайы нәжіс, шынайы лас нәрсе. Бірінші, нәжасатул хукмия тоталатын болсақ, яғни үкім нәжісіне. Хия каунул инсани би халин ла таджузу мааха салату ва тусамма нәжасатул хукмия хадасан кәзалик. Жалпы, үкім нәжіс дегеніміз дейді, ол адам sol necis arkalı canav, öküm necis arkalı. Necis mi birge namazı dürüs bu esipten miydi? Sol öküm necis mi bulatın olsa ol boyunda sonu men namaz oku dürüs bu esipten miydi? Kabul olmaydı namaz. Dürüs bu olmaydı yani. Sonday necis koy. Misal necis, öküm necis keyde ne de atalada sonu men atar? Hades deyip de atalada. Hades. Deretsizlik. Deretsizlik de atalada. O daletsizlik boğanda, jalpı tek daletsizlik emes, ğusulsızlık boluu mümkün. Tüsüntü mü? Aytır boy daleti bolmauı, boy tazalığı bolmauı. Wal hadas yanqasimu ila qismayn. Al endi hadas bar ğo jananda. Boy daletting bolmauı, boy tazalığının bolmauı. Ol iki türlü bolar. Birincisi al hadas al akbar. Birinci ol ülken hadas. Yani ülken daletsizlik. Olganday. Ve huwa kaunul insani bi halin yajibu fiha al-ghuslu ve la tajuzu as-salatu fi tilka al-hal. Ol adamın bu turguda osı ülken hadasqa tap bolganda adam balası tek qana ghusul olgan mindet. Ghusul mindet bolatın. Bolmus qo aytqan ghusuldun mindet boluu. Мене осы түрі ол хадис лакбар деп аталады. Енді осы жағдайда намазы дұрыс болмайды яғни. Егер де осы жағдайда тұрып сол ғұсылын алмай тұрып
Namaz okuyatın olsa, o namaz dursun olmalı. Kaza la tajuzu tilavatuhul Kur'an. Tilavatul Kur'anil Kerim fi tilkel hal. Sol siyakılda, sonday jağdayda, yani ülken boy dereti bolmay, yani gusul bolmay. Namaz Kur'an okuyu da dursun emes deydi. El hadesini asgar degen bar endi. Kişi boy deret. Ya kişi deretsizlik. Kişi boy derettin bolmağı. Bu ne? Ve huwa kavnul insani bi halatin yajibu fiha al-wudu. Ol adamın sonday bir jağdayda boluğu oğan sırt deret aluğu mindet bolatın. Jağday. Mindet bolatın tazalık. Mine o aytqanda adam sonday ta deretsizlik qoy. Ol osı tusta, osı jağdayda tek qana сыртқы дәрет алуға арқылы ғана сол неден тазарады? Жаңа дәретсіздіктен тазарады. Тоя. Сондай, айтқанда бой дәретті, сырт дәрет бар ғой. Сол сырт дәретті талап ететін дәретсіздік деп айтқанда. Тоя. ولا تجوز الصلاه في تلك الحاله. Тоже солай. Сонымен қатар, осындай жағдайда тұрып Namaz oku, dürüst olmayı. Velakin tajuzu fiha tilavatul Kur'anil Kerim şafaviyen. Bırak Kur'an'da ustamay, tek qana Kur'an'da ağızbin oku, ya tek qana jatqa aytsa aytatın bolsaңыз Kur'an'da ustamay. Onda ol ruxsat. Boyunuzda sol daretsizlik bolsa da. Daretsizlik bolsa da, daretiniz joq, janağa kişi daretsizliginiz bar boyunda. Ya сырт дәрет алмағансыз, сөйтіп тұрып Құран оқуыңыз ауызша болады дейді ол. Енді бұл біз нені талқыладық? Үлкен хадас, кіші хадас деп қарастырдық. Үлкен хадас, кіші хадас, жалпы хадас дегеніміз ол не? Үкім нәжіс деп айтқанбыз. Үкім тұрғысынан нәжіс. Шынайы нәжіс емес. Бірінші сол үкім тұрғысынан болған нәжісті өттік. Енді келесі түрі ол шынайы нәжіс. Шынайы нәжіс дегеніміз не? Шынайы нәжіс ол вахиял қызарату лати яджибу алал муслими ай йатаназзаха анха ва йагсила ма асабаху минха. Шынайы нәжіс дегеніміз ол мұсылман адамның одан аулақ болу. Және де егер де үстіне жұқтырып алса, тиіп кеткен болса, бірден тазалануы, соны жуып тастауы міндет болатын ластықтар. Міндет болған ластық. Айтқанда сондай ластықты не дейді екенбіз? Шынайы нәжіс дейміз. Ол не жатады? Тоқталайық. وَالنَّجَاسَةُ الْحَقِيقِيَةُ تَنْقَسِمُ كَذَلِكَ إِلَى قِسْمَيْنِ. Жаңағы шынайы нәжіс те екі түрге бөлінеді. Бірінші النجاسه غليظه يعني الكون نجس عور نجس فهمتوا وهي التي ثبتت نجاستها بدليل لا شبهة فيه بل عور نجس ول ايش كان كمانسز دليل من يعني بدليل قطعي يعني دوت انا عندي كيسم دليل من бекітілген нәжістігі. Сондай нәжісті не дейміз біз? Ауыр нәжіс дейміз. Ол Құранда, жалпы хадисте мутаваттер деңгейімен үлкен сондай бір сенім жолмен келетін болса, ол нәжіс екендігі жайында. Онда ол не болады? Ауыр нәжіс болады. Міне осындай деңгейдегі нәжісті ауыр нәжіс дейміз. Жақсы, енді ауыр нәжіске не жатады? Ауыр нәжіс дегеніміз қандай? Дейтін болсақ, أمثلة النجاسة الغليظة لكون أور نجستن مثال دار مثال قتل مساق برنجسة الدم المسفوح أطلع وقان قاد كين قنمس أطلع وقان مثال مال وزارة جزء سويرة جزء أطلع شغل برنجان سول أطلع شقان جزء خان سول خان نقول أور نجس الخمر عرق арақ болғанда сол жаңағы
жүзүмнен аштылып жасалган кадимги арак. Түшүнүптүңбү? Бидейден аштылып жасалган арак айтабыз. Ал эми мына этил спиртине катышты мына казыр жөсүмдүктөн жасалатын спирттер бар го. Булар арине шу харам, бирок пайдаланууга сиз намазыңызды кийимиңизге төлөп кетсе, кейде мисалы ис сууларда болот сондай. Адикалондарда, сондайларда спирт колдонот. Ол спирттан эстейт дейди, уламаларыбыз айтып боюнча, сепкен кезде бир шама убакыт, сал убакыттын ичинде спирттер ушуп кетет дейди. Түшүнүптүңбү? Ондай спирттер ушуп кетет, ондайды колдонса болот, намазыңызга кедер келтирмейди. Ал бирок жанагы арак кадимги аштылып жасалган, мидейден жасалган, тагы да башка жанагы дән такылдардан жасалган аштырып жасалган аракты ол кийимге төгүлсө, кийим ластанса, дене ластанса, муну жуу керек міндетті түрде. Жаксыма? Сонымен гана тазаланады. Лахмул мейтати ва жилдуха. Мейт өлексенің, жалпы өлексе малдың еті немесе терісі. Иленбеген терісі. Түсінікті ма? Өлексенің. Мысалы, бір малдың өліп қалған малдың мысалы еті. Ол сойылған жоқ. Ол арам өлді. Түсінікті ма? Арам өлгеннен барып сойды ет. Ол ет болды уже, не болады? Таза емес. Мысалы, етті сіз етті қалтаңызға салып намаз оқи алмайсыз ондай. Арам өлген мал. Қаны шықпай өлген мал бар ғой. Оны мен айта алмаймыз. Намаз оқылмайды. Мысалы, қалтаға кетіп қалды ғой, кетіп қалған ет қалтаға кетіп қалса бір кесеге. Ондай нәрсемен намаз оқуды сұрамайды. Сонымен қатар ва джилдуха терісі. Мысалы, бір арам өлді бір мал. Оның терісін сыпырып алды да, иленген жоқ ол. Жайып үстіне намаз оқып кетті мысалы. Ол нәрсе сол. Оның үстіне намаз оқуға болмайды. Төртінші нәрсе баулюл хайвани лази ла юкалу лахмуху. Еті желінбейтін малдың зәрі. Түсінді ме? Еті желінбейтін малдың зәрі. Ол шошқа өз алдында ғой, бірақ ет желінбейтін мал қандай бар? Ит, аң, жыртқыш аңдар желінбейді ғой еттер. Олардың да несі? Кіші зәрлері, кіші зәреттер не болады? Үлкен ауыр нәрсе. Фатлатул кәлби. Иттің қалдығы. Қалдырған. Нәрсістері. Үлкен қалдықтар ғой, үлкен дәлелді тұрып кеткен. Фатлату сиба'и ва лу'абуха. Ойланыз. Жаңағы жыртқыш аңның сілекейі әрі қалдығы. Сонымен қатар хор'у дәжәжәти вәл баттати. Тауық, үйрек сияқты и жануарлар бар ғой. Солардың да мына құстардың саңғырғы тоже ауыр нәрсе. Ол далада ұшып жүрген құстар емес, үйде ұстап жатқан. Мысалы, соның ішінде әсіресе жаңағы тазалық сақтамайтын тауық, үйрек сияқты бар ғой жаратылыстар. Олардың саңғырықтары үлкен нәрсеге жатады, ауыр нәрсеге. Күллі шейін янтақиду лудуу би хуружихи мин баданил инсан. Адамның денесінен шыққан нәрсе дәретті бұзып жіберетін болса, ол нәрсе ауыр нәрсе кезді. Не нәрсе сіздің сыртқа шығатын болса, дәретіңіз бұзады? Үлкен дәрет, кіші дәрет отырып адамның, иә? Зәр, үлкен дәрет. Оның барлығы шығатын болса сыртқа, дәрет бұзады ғой. Бұзады. Сонымен қатар қан ақса бір жерде бұзылады. Ірің ақса, құдай сақтасын, бұзылады. Басқа да нәрселер шығатын болса, мысалы, бұзылады. Мысалы, құлықтың шығуы, көзден жастың шығуы, мұрыннан не шығуы? Маңқаның шығуы мысалы. Ауыздан түкіріктің шығуы, ол ештеңе етпейді. Түсінді ме? Дәрет тұрмайды ол. Түсінді ме? Ал бірақ жаңағы үлкен кішілер сонымен қатар бойдан қан шығатын болса, ірің шығатын болса, мысалы сондай нәрселер дәрет бұзады. Міне осындай бүгінгі тақырыбымыз үлкен жалпы нәжістің бөлімдері және үкімдері жөнінде тоқталдық. Құдай қаласа енді келесі дәрісімізде ауыр нәжістің үкімдерін тоқталамыз. Субханаллахи ва бихамдихи нашхаду ан ла илаха илля анта настағфирука ва натубу илайка.